Конго Демократиялық Республикасының Киншаса қаласында бұдан былай жолдардағы кептелістермен робот полицей күресетін болады. Шаһардың ең басты екі көшесінде осындай маи қызметкерлер пайда болған. Олардың пішіні адам денесіне ұқсас. Аппараттардағы көлік қозғалысын түсіретін 4 камера орнатылған. Одан алынған ақпарат жол ережелерін бақылау орталығына жіберіледі. Роботтар алюминий мен тот баспайтын болаттан жасалған. Ал олардың тәулік бойы жұмысын күн батареялары қамтамасыз етіп тұрады. Жергілікті билік өкілдері мұндай ерекше гаджеттердің арқасында аппаттың санын азайтып, жолдардағы тәртіпті жақсартпақшы.